Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Әкім сөзі іске ұласты. Бүгін Қызылтас, Шайқорған саяжайларын қаламен байланыстыратын қос көпір қолданысқа берілді. Абайлаңыздар, алаяқтар аямайды. Пандемия онлайн қызметтер көкжиегін кеңейтті. Оңай ақша тапқысы келетіндер көбейді. Туризмді дамыту ел саясатының басты бағыты, ал Алматы облысында дәл осы саланы дамытуға мүмкіндік мол. Табиғаты көрікті аймақтың инфрақұрылымын дамыту жоспарлы әзірленіп жатыр. Бүгін премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен өткен жиында 2021-2022 жылғы жоспарлы Көлсай, Қайыңды, Саты сынды өңірдегі жетісудің жауһарлары жанданады. Алакөл шарын Шонжыда 2 миллиард қаржы келер жылы глэмпинг қонақ үйлер салынады. Хостел мен екі үйлердің салынуда жоспарда бар. Шарын шатқалда назардан тыс қалмайды. Жол мәселесі де ескерусіз емес. Мәселен, Алматы Алтын Емел жолын қысқарту жүзеге асады. Ол үшін Алматы облысы аумағындағы Шенгелді маңында 12 шақырымына жол салу қажет. Асқар Мамин бұл мәселені облыс әкіміне тапсырды. Асқар Ұзақбайұлы ол жерде бұрын совхоз болған, бірақ жолдың жағдайы мәз емес, қалпына келтіреміз. Жергілікті бюджет қаржысына жасалады, тек электр жүйелерін тарту бойынша қолдау қажет. Экотуризмді дамыту үшін сапалы жұмыс жүргізу қажет. Ішкі туризмді дамытуға инвестиция тарту керек. Кейін туристер де көптеп келетін болады. Шындығында өзіміздің ел азаматтары көрмеген табиғаты әсем жерлер көп. Бұл жасырын емес, сондықтан жол, автобус, демалыс үйлері сынды инфрақұрылымды ретке келтіру қажет. Бүгін Талдықорғанда қос көпір қолданысқа берілді. Қаланы Қаратал өзенінің арғы бетіндегі Шайқорған Қызылтас саяжайларымен жалғайды. Атауы саяжай болғанмен әлдеқашан қаланың бір үлкен ықшам аудандарына айналған елді мекендер тұрғындарының көп жылғы арманы еді. Орындалды. Игі іске ұйытқы облыс әкімі Амандық Баталов өзі барып ашып берді. Бәр мәселе көпір бір. Один әкен сменился, второй сменился, третий сменился. Люди плачут. Бұл 2019 жыл 18-ші ақпандағы кадрлер. Қызылтас Шайқорған саяжайларының тұрғындары баталыпты қаумалап, жапа тармағай жан қинаған проблемаларын тізе жөнелгендін. Олай болмағанда ше, облыс әкімі лауазымында болғандардан саяжайға барған бірінші басшы. Басты өтініштері көпір еді. Ескі көпірдің екеуі де тозған, уақыты озған. Сенімсізтін. Батпақтан көз ашпайтын жолдарын, қараңғы көшелерін, аты бар заты жоқ аялдамаларын айтып шағымданған. Әкім жасаймыз деп уәде беріп кеткен еді. Уәде Алла сөзі еропасы Амандық Баталып сөзінде тұрды. Жылға жеткізбей 9 айда ел бүйімтайын толық жүзеге асырды. Халық риза, үлкен кішісі тегіс жиналып жатыр. Алғыстан басқа айтарлары жоқ. Былтыр ақпанда мен естіп едік, көпір салынады деп. Тек қана сөз болатын. Мынандай тез арада көпір тұрғызып, шамдарды жарқыратып, машинені жүргізіп қояды деген ойламағанбыз. Бала да, шал да, кәрі де, жас та. Өте ризашылығымызды айтамыз. Құдай мың жылдық өмір берсін, мынандай көпір салып, елдің көңілін көтеріліп, әйтпесе мына былқылдаған көпірден қай балам суға қай күні түсіп кетеді деп уайымдаған ел болатын. Қазіргі міні жұрттың еңсесі көтеріліп, жарық шамның астында қорықпай 12-де, 11-де жұмыстан қайтып жатыр. Мына облыс әкіміне рахмет. Мына балаларымыз қысы жазы жырамай секілді көпір тайғанап құлап жүруші еді. Енді міне сондай үлкен көпір салып берді бізге. Қандай жақсы рақат болды. Балаларымыз ойнап күліп үстінде міне. Құрылыс көктемде басталғантын, пандемия жағаласты, әкім тоқтаттырмады. Теплоремстрой компаниясынан қауіпсіздік шарттарын сақтай отырып, жалғастыруларын талап етті. Барысынан ұдай ақпар алып отырды, мерзімі мен сапасын бақылауда ұстады. Нәтижесінде 50 жыл елге қызмет етер көпірлер салынды. Қазір жаңа мен тапсырма бердім, мына тарихи қалсын, е? Те осына сетке. Наоборот, оны бояп, қайтып, ана жерден тротуар жасап былай, е, қалсын, қандай болғаны, қазір қандай кереметін ол. Құдайға шүкір. Бәрі сіздерге жасалып атқаныз, халыққа жасалып атқаныз, бәрі құтты болсын, арғашан елімізде тыныштық болсын, ауыз біршілік болсын.
Қос көпірдің құны 595 миллион тенге, ұзындықтары 69, ендері 7 метрден. Екі жолақты, су тасқыны, мұз қозғалысысынды, табиғи апаттарды ескере, биік әрі орнықты салынды. Отандық материалдар бұл жерде қолданылды. 60-70 адам 5 ай бойында қызмет атқарды. 10-15 шақта техника жұмыс жасады. Әкімшілік тарапынан барлығы қадағаланды. Көпір мейлінше өте мықты сапалы салынды, және ұзақ жылдар бойы осы жергілікті халыққа қызмет атқарды деп сенеміз. Қызылтастағы жақсы жаңалықтар болғана емес, 13-6 шақырым жерге және қосымша 8 көшеге электр желілері тартылды. Саяжай аумағын еріген қар мен жаңбыр суынан қорғау үшін басарнаның 1-9 шақырымына күрделі жөндеу жүргізілді. 13 көпір өткелдері жаңартылды. Жылы аялдама салынып жатыр. Адамдардың қамын ойлап осындай жасыл жасағандарына 1000 рахмет. Балаларымыз бар, міне мектепке барады мысалы. Осы жерден тоқтайды автобус, соған былай үйге жаяу баратын. Ең мына ашылды, өте ризамыз. Ну, мост вообще прекрасно, прям вообще не знаю. Мы вечером даже делать нечего, мы идем сюда погулять, потому что освещение тут есть, вообще красота. Жалпы Талдықорғанға қарасты 12 саяжай массивы бар. 2014 жылдан бастап 107 шақырым электр желілері жаңартылыпты. Мерекелік Шайқорған, Үйтас, Достық, Агропромышленник, Сарыарқа саяжайларында 62 шақырымға орталықтандырылған ауызсу жүйесі жүргізілді. 12 массивтің 6-ауының іргесіне табиғи газ жеткізілді. Ендігісі іске қосу, әрі интернет мәселесі. Көпірдің қасында ол дәнеңе емес, деді әкім. Соңғы екі мәселе бойынша әкімінің ұсыныс жоспарларын дүйсен бүгіні тыңдамақшы. Гүлжанат Бақылжанова, Абзал Мүсіпов, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Шетелдік төлқұжат, жеке және жүргізуші куәлігінің мерзімі өтіп кетіп, қажет шақта қиналып қалатындар көп. Заманына қарай амалы енді халыққа қызмет көрсету орталығы мерзімі өткен құжат иелеріне SMS хабарламаларын жіберіп тұратын болды. Бірақ ол үшін мобильді азаматтар базасына тіркелуіңіз қажет. Қолайлысы тіркелу үшін де орталыққа барудың қажеті жоқ. Елдана Сәрсенбаева біліп қайтты. Сіздің жеке куәлігіңіздің уақыты, немесе жүргізуші куәлігіңіздің уақытына бір ай бұрын уақыт қалған кезде сізге SMS хабарлама телефонға түседі. Яғни ұмытып кетпейсіз. Қызмет өте ыңғайлы. Алдымен мобильді азаматтар базасында бар жоғыңызды тексеріңіз. Егер сізде электронды цифрлық қолтаңба болмаса, egov.gazet сайтына кіріп, ондағы виртуалды ассистент түймесін басыңыз. Ол сайттың төменгі оң жақ бұрышында орналасқан. Әрі қарай қоңырау халыққа қызмет көрсету орталығына бейне қоңырау түймесін рет-ретімен басасыз. Осылайша жұмыс күндері таңғы сағат 9-дан кешкі уақыт 6-ға дейін оператормен байланыс аласыз. Да, конечно, потому что вы его оставили на праздник. Если у вас паспорта не было бы, это было бы сложно. Но так как у вас есть паспорт, вы этим сможете пойти. Егер сізде электронды цифрлық қолтаңба болса, онда тіптен оңай. Егов сайтындағы жеке кабинетіңізге кіріп, ұялы телефоныңыздың номерін тиісті бағанаға жазыңыз. Өз электронды цифрлық қолтаңбаңызбен қол қойыңыз. Жалпы мобильді азаматтар базасына сіз не үшін тіркелуіңіз керек? Біріншіден, сіз тіркелгеннен кейін электронды цифрлық қолтаңбаны пайдаланбай-ақ мемлекеттік қызметтің 100-ге жуығын онлайн аласыз. Сондай-ақ, өзіңізге қажетті анықтамаларды әлеуметтік желілердегі мессенджерлер арқылы ала аласыз. Құжаттарыңыздың қолдану мерзімінің аяқталуы туралы сізге хабарлама жіберіледі. Сонымен қатар, құжаттар мен анықтамалардың дайын екені туралы SMS хабарлама келеді. Біздің орталық қазір 106 қызмет көрсетеді. Но болашақта бүткіл біздің қызметті электрондық қызметке ауыстыруға жұмыс жасалып отыр. Электрондық қызметті қашықтықтан деп отыр ғой, үйден шықпай-ақ қызмет алуға болады. Егер де сол қызмет алып жатқанда қиындықтар туатын, түсінбейтін жағдайлар болатын болса, порталды қалай қолдану керек екен? Instagram парақшасы ашылған egov.jitsu. Сол парақшасына кіріп, тікелей эфир арқылы өзіне түсінік сұрақтарын қойып, түсінуге болады. Аталмыш базаға тіркелген жетісулықтар саны 130 мыңға жоқ. Бұл төмен көрсеткіш, дейді мамандар. Өйткені мемлекет қызмет пен сервисті онлайн алу жүйесі тұрғындар үшін тиімді. Халыққа қызмет көрсету орталығына бармай, үйде отырып бар құжатты рәсімдейсіз. Сол себепті мобильді азаматтар базасына тіркеу ерікті түрде жүргізілді. Айта кетерлігі, аталған базаға тіркелгендер 14-14 қызметінен түрлі құттықтауларды алып отырады. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Абайлаңыздар, алаяқтар көп. Талдықорғанда пәтерді жалға беремін деп халықты алдаған әйел
қамақ қалынды. Күдікті әлеуметтік желге элиталық баспаналарды төмен бағада жариялап, тұрғындарды осындай айламен қызықтырған. Тұрғын үйді бірінші көру үшін олардан алдын ала төлем алып, ізін суытып отырған. Жалпы облыста интернет алаяқтар құрбанын айналып, сан соғып қалғандар көбейіп кетті. Ғаламтордағы алаяқтар өз айласын фейк аккаунтар арқылы іске асырады. Белгілі сайттарға өзгенің атын жамылып, халыққа қажетті баспана, көлік, тауар немесе қызмет түрін ұсынады. Тұрғындар сеніміне кіріп, алдын ала төлем жасауды өтінеді. Осылай олар сан соғып интернет алаяқтардың құрбанына айналады. Елде пәтерді жалғалаушылары көп. Мұны интернеттегі алаяқтар негізгі табыс көзіне айналдырған. Элиталық баспаналардың фотоларын сайтқа салып, төмен бағада саудалайды. Тұрғын үй іздеп сабылғандар мұндай қармаққа тез ілінеді. Тұрғындарға үйді көру үшін алдын ала төлем жасатады да, ізім ғайым жоғалады. Мұндай жағдай Талдықорғанда да тіркелген. Бір-екі ай бұрын үй іздегем, желі арқылы, OLX крыш арқылы. Сон OLX-қа кіріп едім, өзіме ыңғайлы. Ішінде бәрі бар. Арзан бағада өзімен ғайлы үй таптым. Соның ол кісіге бірден хабарластым. Хабарласып едім, мен ауылдамын. Маған хабарласқан адамдар көп. Сен бірінші алғын кесе, үйді көргін кесе, маған зат атық таста деді. Содан зат атық тастадым 20 мың көлемде. О, кегенен көрсетем деді. Содан тәте жоқ, алдан қалдық. Талдықорғанда осы жағдайға ұқсас тағы екі дерек анықталды. Бір қызығы, мұның барлығын осы азаматша іске асырған. Хабарласқан тұрғындар ақшаны өз атына емес, такси шақыртып жүргізушілерге аударып отырған. Жедел іздестіру барысында тәртіп сақшылары 23 жастағы Ирина Ким есімді күдіктіні ұстады. Бұл тартпас айғақтар арқасында ол қылмысын мойындады. Халықты алдаған тұрғын қазір қамаққа алынды. Осы іске қатысты сот алды тергеу жүргізіліп жатыр. Пандемия көптеген халықты қысқартуға шыратып, жұмыссыз қалдырды. Қысылтаян кезеңде алаяқтар тіптен көбейді. Олар жалақысы жоғары жұмыс ұсынып, кей құжаттарды реттеуге ақша алып, елді алдап отырған. Күнкөріс көзін таппай сандалғандар айлакерлер құрығына оңай ілінді. Жұмыс табам, водитель болып оған. Бір ай істейсің, бір айдан кейін, испытательный срок өткеннен кейін 250 мың болады айлығың деп. Мен келісем оған. Сонымен жаңағы документтерім сұрайды, удостоверение, права жаңа. Сол документтің ішінде медицинский книжка керек екен әкесі. Мен айттым, медицинский книжкам жоқ, сізге енші дайындық қоямыз деді. Бірақ ол үшін ақша салу керексіз. Қанша ақша деп едім, 7500 теңге деді. Қайта звондайды, флюорография өттіңіз ба? Флюорография жоқ деп едім, тағы да 5000 теңге сұрады, тағы да жібердім. Келдім поликлиниканың алдына, уже бір сағат тұрдым, екі сағат тұрдым, уже екінші сағат уже түсіндім, что алданған екен, жаңалардың телефондары да өшіп қалған. Қазір заман талабына сай онлайн сауда қызу. Ғаламторда әртүрлі сайттар самсап тұр. Әлеуметтік желіде үйден шықпай-ақ көптеген тауарлар мен қызметтер қол жетімді. Таңдау адамның өз еркінде. Интернет алаяқтар халық ең көп пайдаланатын желіде арам ойларын іске асырады. Айлакерлер осылай ғаламторды табыс көзіне айналдырған. Жыл сайын олардың саны көбеймесе азаймай тұр. Биыл бір ғана облыс орталығында 1600-ден аса шағым түсіп, алаяқтық дерек анықталған. Уважаемые жители, убедительная просьба не сообщать свои личные данные и данные банковских счетов карт неизвестным лицам. Также бізге соңғы уақытта Instagram, OLX, Колесо, Крыша платформаларында жасалған өздерін банк қызметкерлері және тағы басқа ретінде таныстырған алаяқтық әрекеттері бойынша жиі хабарласады. Алаяқтардың жұмыс схемасы әртүрлі. Талдықорған бойынша биыл 1684 алаяқтық әрекет дерегі тіркелді. Оның 500-ден астам дерегі қылмыс құрамынан болуына байланысты тоқтатылды. Ал 1040 іс өзінің қисынды аяқталуына дейін жеткізілді. Алаяқтың 400-ге жуық дерегі ауыр және аса ауыр санатқа жатады. Александр Ким облыстық заңгерлік палата кеңесінің төрағасы. Бұл салада 20 жылдан аса тәжірибесі бар. Айтуынша, пандемия кезеңінде интернет алаяқтыққа тап болған 100-ден аса адам маман кеңесіне жүгінген. Дені онлайн несие рәсімдегендер. Заң тұрғысынан ол халыққа мынандай кеңес береді. Во-первых, банки никогда не просят и не имеют права просить ни пин-коды. Барлықтарыңыздан жеке деректеріңізді, сондай-ақ банк карталарының деректерін бейтаныс адамдарға хабарламауларыңызды сұраймыз. СМС хабарламадағы кодты банк қызметкерлеріне де хабарламаңыз. Және айтпаңыз, банкке өзіңіз барып, құжат рәсімдегеніңіз абзал. Сонымен қатар,
кезгілген тауар немесе онлайн қызметке алдын ала төлем жасаудан бас тартыңыз. Жасағанның өзінде алаяқтың қылмысын дәлелдеу үшін дәйек ретінде фото, видеоны пайдаланыңыз. Оңай ақша опық жегізет. Мұны халық естен шығармау тиіс. Құқық қорғау мамандары халықты интернет алаяқтардың құрбанына айналып, сан солып қалмау үшін барынша сақ болуды ескертеді. Алдын ала төлем жасамай, жеке мәліметіңізді құпия сақтаған абзал. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Стандартқа сәйкестік. Алматы облысында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету мекемелеріне тексерістер жүргізіліп жатыр. Жалпы өңірде 10 арнаулы мемлекеттік қызмет көрсету орталығы бар. Алғашқы ретте балаларға арналған 2 орталық жұмысы бақыланды. Бұл облыс орталығындағы қамқор және талғардағы аялла арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету мекемесі мониторингтік шара мемлекеттік мекеме мамандарының және қоғам белсенділерінің қатысуымен өткен. Тексеріс барысында бірқатар олқылықтар анықталыпты. Оларды түзетуге нұсқау берілді, мерзім белгіленді. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен жиында облыстық еңбек және әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің өкілдері мәлімдеді. Бекітілген стандартқа сәйкес 8 әлеуметтік қызмет көрсету сапасы мен тиімділігіне мониторинг жұмыстары жүргізілді. Мониторинг қорытындысы бойынша бірқатар кемшіліктер анықталды. Кемшіліктер ол жаңағы жеке жұмыс жоспарын әзірлеу барысында қызмет алушылардың ерекшеліктері ескерілмеген жағдайлар болған. Және мониторинг қорытындысы бойынша оң өзгерістер немесе теріс өзгерістер бойынша жеке жұмыс жоспарларына өзгерістер енгізілмеген. Мүмкіндігі шектеулілерге қолдау. Другая жизнь қоғамдық қоры аутизмға шалдыққан балаларды оңалту мақсатында қызмет етеді. Жақында бұл мекеме Нұрсұлтан Назарбаев қорының грантына ие болды. Нәтижесінде сенсорлық интеграция бөлмесі ашылды. Бұл балалардың есте сақтау қабілеті мен ортаға бейімделуіне ықпал етуі тиіс. Бүгінде 25 бала оңалту орталығына аптасына 2 мәрте келеді. Арнайы сабақтар 3 айға жоспарланған. Үй тапсырмасы ретінде ата-аналарына бейне сабақтар жолданады. Бұл балалардың үй жағдайында жаттығып, мүмкіндіктерін шыңдауына ықпал етеді. Интеграция для детей с аутизмом очень важна. Бұл сенсорлы интеграция аутизмге шалдыққан балалар үшін аса қажет. Өтініш білдірушілердің қатары өте көп. Әзірге тек алғашқы топты ғана қабылдадық. Себебі әр баламен жеке жұмыс жүргізу керек. Ескерте кетері, бізде қызмет ақылы, әр сабақ құны 1000 теңге. Дегенмен жалғыз басты ананың баласы осы диагнозда болса, және бір отбасыда 2 бала да осы дертке шалдықса, онда олар тегін сабаққа қатыса алады. Және 3.5 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге тегін сабақ өткіземіз. Сан сақтайды. Жамбыл ауданындағы төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері Ұзынағашта рейд жүргізді. Олар аудан орталығы тұрғындарына жылыту маусымындағы қауіпсіздік шараларын ескертті. Күзгі қысқы кезеңде өңір тұрғындары жеке үйлер мен саяжайларда от жағып электр жылыту құралдарын көп пайдаланады. Осыған байланысты құтқарушылар аудан орталығы тұрғындарына өрт қауіпсіздігінің қарапайым ережелерін түсіндірді. Тілсіз жаудың пайда болу себептерін айтты. Сондай-ақ олар өрт болған жағдайдағы әрекеттер жазылған жадынамаларын табыс етті. 2020 жылдың жыл басынан аудан аумағында, Жамбыл ауданы аумағында 206 түрлі өрт оқиғасы орын алды. Солардың алған өрт оқиғасының салдарынан 28 миллион 406 мың материалдық шығын келтірді. Көбінесе тұрғын үй секторында алған өрт оқиғалары. Рейд барысында пеш пен моржалардың дұрыс орналасуына басты назар аударылды. Себебі бұл төтенше жағдайдың алдын алудың бірден бір жолы дейді сала қызметкерлері. Талап бұзылған жағдайда тұрғындарға кемшіліктерді жою бойынша ұсыныс қағаздары беріледі. Оған қоса өрт сөндірушілер мен құтқарушылар үй иелеріне табиғи және улы газды анықтайтын датчиктерді орнатуға кеңес берді. 15 тамыздан бастап біз әлеуметтік осал топтарға жататын тұрғындардың үйлерін аралай бастадық. Жылыту маусымының алдында оларға ескерту маңызды. Ал 15 қыркүйектен бастап барлық тұрғын үйлерді аралауға көштік. Осындай шаралардың нәтижесінде аудан аумағында зардап шеккендер болған жоқ. Біз профилактикалық жұмыстарды одан әрі күшейте береміз. Құтқарушылардың айтуынша күннің суыты мен әр үйде тоққа қосылатын электр жылыту құрылғыларының саны артады. Бұл электр желісінің шамадан тыс жүктелуіне әкеп соғады. Салдарынан электр сымдарының қысқа тұйықталуынан өрт шығады. Сондықтан әрбір үй иесі тоқ жүйесін үнемі тексеріп, ақаулықтары болса оны анықтап отыруы қажет. Одан бөлек пеш пен мұржалардың жарықтарын бітеу міндетті. Есіңізде болсын, от жағу кезінде тез тұтанатын сұйықтықтарды қолдануға болмайды дейді.
сала өкілдері. Алмат Хамид, Ерболат Анкелов, Жетсу арнасы. Волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер командасы арасында ел біріншілігінің бірінші туры аяқталды. Алғашқы кезең Талдықорғанда ұйымдастырылды. Апта бойы жастар спорт сарайында өткен ойын қорытындысы бойынша Алматы облысының Жетісу командасы турнир кестесінің екінші сатысына орналасты. Бірінші орында Өскеменнің Алтайы, үздік үштікті солтүстік Қазақстан өңірінен келген Қуаныш клубы түйіндеді. Жетісу клубы турнирдегі соңғы кездесуін Қарағанды командасымен өткізді. Жерлестеріміз бұл ойында тамаша дайындық деңгейін көрсетті. Сенім артқан волейболшылардың барлығы белсенділігімен танылып, үмітті ақтай білді. Бұл тізімде команда капитаны Ольга Данченко үздік өнермен көзге түсті. Ол шеберлігімен танылып қана қоймай, қысылтаяң кезде команданы жігерлендіріп, жеңіске бастар жолды тапты. Қарағанды мен өткен ойын біз үшін аса қиынға соққан жоқ. Бірақ барлық кездесуде қарсыласты бағалап, алаңға жігерленіп шығамыз. Бұл жолы да жеңіс үшін жүйелі ойнадық. Соның арқасында мақсатымызға жеттік. Бұл кездесуде Жетісу командасы қарағандылық қыздардан 3 сетте де басым болды. Жерлестеріміз құрған ойын жүйесі нәтижесін берді. Қонақтар болса алаң иелерінің қарқынына шыдамады. Дегенмен бұл ойын қарағандылықтар үшін тәжірибе жинау болған сыңайлы. Основной нападающий первый темп у нас травмировался. Бұл кездесуге біздің басты шабуылшымыз жарақатына байланысты шыға алмады. Командадағы қыздардың дені жас. Сонымен қатар спорттық бабына әлі келе ойған жоқ. Үздік волейболшылар мен жасақталған Жетісу клубымен ойнау біз үшін шеберлік сабағы болды. Бұл турнирде Жетісу командасы Алтай клубынан басқа бәсекелестерінің барлығын 3-2 есебімен жеңді. Тек шығыс қазақстандықтарға 3-1 нәтижесімен жол берді. Дегенмен жерлестеріміз бітіспес қарсылас атанған Алтайға кеткен есені алдағы турнирларда міндетті түрде қайтарамыз деп отыр. Өйткені біздің Жетісу волейболшы қыздарымыз бүгінге дейін 8 дүркін Қазақстан Республикасының чемпионатын ұтқан және 8 дүркін Қазақстан Республикасының кубогын иегері және 3 дүркін суперкубоктың иегері болып, ең мықты командалардың бірі болып саналады. 7 матч we lost Алтай. Сапындағы ойыншылар өз ісінің шеберлері. Олар апта бойы өткен жарыста аянған жоқ. Бізге Алматы облысының әкімі Амандық Батталов үнемі қолдау көрсетіп отырады. Алаңсыз дайындаламыз. Талдықорғанда бірінші тур аяқталды. Әлі осындай 4 кезең бар. Сол жарыстарға жақсы жаттығып, биылғы маусымда да Қазақстан чемпионы атануға тырысамыз. Ұлттық лигадағы әйелдер командалар арасындағы екінші тур Семей қаласында өтеді. Кезекті кезең желтоқсан айының 10 мен 19 күндері болады деп жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Келер күні амандықта ауышайық.